Бәріңе сәлем жалынды жастар, сіздермен бірге Назипа Құлжан жастары. Дұрыс-бұрыс айдарымыздың кезекті шығарылымына қош келдіңіздер. Біздің бүгінгі қонағымыз коллег энергетика факультетінің белсендісі Туғанбай Бағжан. Бағжан, қош келдің. Қош көрдік. Так, бірінші сұрағымнан бастайтын болсам, стипендия түскен күні бай болып, бір күнде жартысын жұмсап тастау. Бұрыс қой, дұрыс емес олай. Енді соның себебін? Себебі жалпы бірінші күнде түсті ақша, жалпы үйдегілерді андай ата-анаңды қатты қинатпау үшін стипендия кішкене үнемдеп дұрыстап құрту керек деп ойлаймын. Сразу бірінші күнде бәрін бірден құптаған дұрыс емес. Мен де құптаймын осы жауапты. Жалпы мен сұрағыма айтатын болсам, шара үшін сабақтан қалатын бөлім дұрыс па, дұрыс па? Неге? Мен ойымша бұл дұрыс. Себебі бұны түсіндіретін болсам, ол шараны ауқымды шара және маңызды болуы мүмкін ол шара. И ол үшін мен өзім сабағымның қалатын едім. Ал сен бұрын болашақ мамандығың сабағыңсында маңызды емес болып бола ма? Жоқ, маңызды емес. Неге? Болашақ маман дұрыс маман болмай енді. Мен үшін дұрыс енді. Жет, мен үшін дұрыс сол себепті. Мен айт, мен үшін дұрыс. Жалпы бірақ қазір енді өзім шара ішінде сабақтан өткізіп мен де мойындаймын. Бірақ жалпы дұрыс деп ойлаймын. Дұрыс деген нәрсеңді дұрыс болып. Зачем оны өтірік айтып Вот ты вообще кто такой, чтобы мои нервы беспокоить, а? Келесі сұраққа келетін болсақ, альянсқа кіріп, группаластарымен араласпай кету. Мен ойымша ол дұрыс. Себебі ол альянсқа да уақыт бөлу керек, және группаластарымды. Мен өзім группаластарымды жақсы көремін. Дұрыс деп ойлаймын, себебі альянста адамдар енді шын айтса керек. Жалпы енді группаластармен 4 жыл оқисың, ағартай екі жақпен де араласу керек қой, сенімен келісемін толықтай. Екі жақты ортада жүре беріп, екі жақпен жақсы араласу керек. Ал мен кезек сұрағым, осы альянс чаттарда жалпы чаттар бар ғой, группаластармен сол чатта тым белсенді болу, қалай ойлайсың? Тым белсенді болып. Дұрыс. Елудегі жоқ екен, Дұрыс дейік. Жалпы альянс чатта сразу бәріне, төраға, топ мүшелеріне жауап берген дұрыс деп ойлаймын. Мен өзім негізі көмек керек содан кейін. чатта қатты белсенді емеспін, өйткені мен игнорға тығып тастаймын бәрін. Мен ерінемін жауап беруге. Маған отметка істесе жауап беремін, болды. Қысқа кезде жауап беремін. Тым белсенді, группаластарым чатында да былай да былай. Кіру ғой. Тамам күлкімге кетті ғой. Келесі сұрақ, белсенділермен бірге қыдырып жатақханаға кешігіп келу. Меніңше дұрыс. Дұрыс деп ойлаймын. Мен өзім жатақханада тұрмаймын. Пайдын білмеймін сол үшін. Мен слишком пунктуальный адам. Маған бәрі уақытылы болу керек. Маған кешіккен ұнамайды. Бүгін өзіне сабаққа кешігемін деп қанша нерв болдым. Сол үшін үште бастаймыз деп кешігіп келдіңдер ғой? Короче, қалан не вообще? Жарайды. 1 hour later. A few moments later. Жалпы енді жатақханаға кешігіп келуден дұрыс қой, ал белсенділермен кешігіп қыдырып келеді, кей кездер автобус сәл кешігіп қалатын кездер болады. Жалпы былай 50-50 дейікші, былай қойсам бола ма? 50-50 осылай көрсетейік. Жоқ, мен үшін дұрыс. Келесі сұрақ. Осы универдің ішінде жүресің ғой, сабақ кезінде таңда, мысалы, коридорда жүріп жатасың, өз тарашыңды кездестіріп қаласың. Сол кезде айқалап жүгіру дұрыс деп ойлайсың ба? Тарашыңа. Дұрыс, неге дұрыс? Мен қыздарға ол орнықты жағдай ғой, тарашымда мен неге тамаймын, 50-50. Дұрыс та емес. Жалпы, өз тарашыңды көру қуаныш қой бір. Сабақ кезінде, тем более. Ал ұл бала атпесем, мен жалпы жүгіріп айқалап, ол маған қасиет зат емес та ғой. Жарайды, сен келсе салайық. Тоғына әксіні бар ғой. Келесі сұрақ бізде сессияға бір күн қалғанда енді оқиым деп шешу. Дұрыс. Мен өзім сессияға дайындалмағанмын, мен бәрін көшіп бергенмін, сол үшін мен үшін
Мен болашақ мамандарын қараңызшы. Не мынау? Сессияға вообще дайындалмаймыз. Иә, біз көшіріп береміз. Сессияға дайындалып бармаймын ғой мен. Сессияға дайындалу керек, бірақ бір күн бұрын алдын емес. Асықпай, бір апта бұрын асықпай. Сен өзің дайындалмайсың ғой? Мен дайындалдым ғой. Өтірік айтпасаң, дайындалмаймын деп айттың ғой? Дайындалдым мен. Орыс тілге қалғанда бір күн бұрын дайындалдым алдында сессияда орыс тілге. Дұрыс. Жалпы дұрыс емес қой ол. Соңғы бір күнде дым үйреніп оқымайсың, түні бойы оқисың, таңда сессияға ұйқы ояу болып барасың, ол дұрыс емес. Мен үшін дұрыс. Жарайды, келесі сұрақ. Келесі сұрақ. Вторашты есіммен атау. Дұрыс. Дұрыс, иә. Ну, бізде былай есіммен атаған өзінде ол кісіге деген сыйластық болса болды. Біз сіз деп сөйлейміз, барлық тараштарға сіз деп сөйлейміз. Сол үшін сыйластық болса болды, ол атымен атай бересің. Мысалы, Салауат Саука. Мен мысалы өз вторашымды атымен атаймын, бірақ втораш типаждарымды бірақ оларға сіз деп сөйлемейді екенмін. Жақсымыз қатты, арамыз қатты емес болғаннан кейін. Ол жасқа байланысты емес, ол сыйластыққа байланысты. Мен сыйламайын деп тұрған жоқпын ғой онда. Біз сіз деп сөйлеп үйренбеген ғой. Жарайды, солай болсын. Так, келесі сұрақ. Таңғы сабаққа барам деп қойып, бірақ будильникті өшіріп тастап қайта ұйықтап қалдым. Дұрыс, конечно. Мен өмірі андай будильникқа оянбай тұрып қалған кезде шағыр етқан шығар, өмірімде шағыр етпей 2 атадан болған шығар. Қалған кейбір кезде көбінесе будильник соғады, сразу оянып тұрып кетемін, сабаққа кетіп қаламын. Сабақтан қалмайтын, алғыр студент, белсенді өзі. Мен өзім сондаймын, ұйықтап қаламын, будильникті сөндіріп тастап ұйықтап қаламын. Ондай жоқ менде вообще, будильник соғып ұйықтап қойған ғой әкем мен солай. Будильник соқты ма тұрып алып жұмыс істеу керек, сабаққа бару керек деген сияқты. Сен мықтысың ғой. Не осы бізде енді бірінші курс біз көмек сұраймыз жалпы адамдардан, иә осы ағаларымыздан, втораштардан, мысалы кейбір кезде өз мамандығымыз бойынша втораштарымыз болады ғой. Сол втораштардан көмек сұрау жалпы қалай қарайсың оған? Дұрыс. Дұрыс. Енді универға келгенде сен бәрін біліп келмейсің ғой, ол сұрайтын жерлері болады. Сен бірдеңені түсінбей қалуы мүмкін, ол сұрағанның ешқандай ол бұрысы жоқ, дұрыс? Иә, дұрыс. Тоқта келсем. Неге дұрыс емес десең? Мен бәрін сұраймын. Тура сол мамандықтарды оқыды. Саған жалпы көмек салады, тура сол мұғалімдерді қоя берсе абайларға. Бағжан, уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп рахмет. Сіздерге де рахмет шақырғандарыңызға. Біздің келесі шығарылымызда кімді көргіңіз келеді осы белсенділердің ішінен? Шығарылымызда сол кісіні күтетін боламыз. Осымен біздің шығарылымыз өз мәресіне жетті. Бәріңізге келесі шығарылымда күтеміз.